Өзге де ақпараттар, елімізде қалдықтарды кәдеге жарату үшін 1 миллиард 250 миллион теңге бөлінеді. Өндірушілердің кеңейтілген міндеттемелеріне жауапты операторлар бұл қадам компаниялардың қызығушылығын оятады деп отыр. Ал баға әр облыста әртүрлі болады. Қазіргі таңда бағаны реттеумен айналысатын бақылаушы кеңес жұмыс істеп жатыр. Компания басшылығы атап өткендей, қалдықтарды қабылдау сала бойынша жүргізіледі. Мәселен, электронды жабдықтар, дөңгелектер, май аккумулятор және автотранспорт қалдықтары бөлек-бөлек қабылданады. Бұдан бөлек шыны бөтелкелерді де қабылдау басталды. Әр бөтелкенің құны шамамен 7 теңге болып бекітілді. Айта кетейік, өткен жылы энергетика министрлігі жанынан құрылған серіктестік қалдықтарды жарату бойынша зауыттың жұмысын бастап кетті. Все зависит от вида отходов, то есть. Кейбір қалдықтардың бағасын қою қиын болды. Қазір пластиктердің бір келісі 50 теңгеге, қағаз, картон және шыныға 7 теңгеден бастап 50 теңгеге дейін баға қойылды. Дегенмен бұл баға әр өңірде әртүрлі. Кейде адамдар алыс жерден әкелуі мүмкін. Оны да есепке алу керек.